Ертеңнен бастап Алматыдағы нөмір 65-ші бағытқа су жаңа автобустар шығады. Осылайша жолаушылар ыңғайлы әрі сыйымдылығы кең қоғамдық көлікпен қатынайды. Жаңа автобустардың сапасын қала басшысы Бауыржан Байбек тексеріп көрді. 12 метрлік қоғамдық көлік жолаушыларға жайлы. Евро 5 стандартына және экологиялық талапқа сай келеді. Ал бұған дейін бұл бағытта жүрген автобустар енді нөмірі 4-ші маршрутқа жіберіледі. Шаһар басшысы қаладағы қоғамдық көліктерді жаңарту бойынша ауқымды жұмыстар атқарылып жатыр. Алға тартты. Осы тұста автобус жүргізушілерінің де қызмет сапасы мінсіз болуын ескертті. Әкім жүргізушілердің жағдайын тыңдап олардың жоғары жалақы алатынына көз жеткізді. Қаланың автопаркын жаңарту жұмыстары биыл да қарқынды жүргізілмек. Биыл 300-ден астам автобус мақсатта бар. Жаңартуға. Биылға бірінші партия 20 автобус. Бүгін күнге қаз 86% бізде көлік жаңартылған, 90-нан астам пайызға жаңартамыз деп мақсатта тұр бізде. Айта кетейік, былтыр Алматы қаласының қоғамдық көліктерін реформалау қызу жүргізілген еді. Нәтижесінде 500 жаңа автобус сатып алынып, тозығы жеткен жолаушылар көліктерінің көзі жойылды.